Петропавлда 8-ші халықаралық Рождестволық қиял байқауы қорытындыланды. Үздік деп табылған туындылар көрме сөрелерінен орын тепті. Қолданбалы және көркем өнер байқауында жеңімпаз атанған дарынды жеткіншектерге мақтау қағаздары мен тәтті сыйлықтар табысталды. Тілшіміз жалғастырсын. Қиялдан туындаған періштелердің бейнесі, шыршалар және басқа да қылқалам туындылар мен композициялар көздің жауын алады. Көрмеге келіп түскен жұмыстар бір-біріне ұқсамайды. Әрқайсының өзіндік ерекшелігі бар. Мәселен, мына киелі отбасы композициясы. Бұл қолөнер бұйымы картон қағаздан жасалған екен. Авторы ағалы-інілі Роман мен Даниил Кузнецовтар. Бүгін олардың еңбегі жоғары бағаланып, бірінші орыннан көрінді. Очищали от одного слоя. Бұл бұйымды жасау үшін үйде жатқан қарапайым картон қағазын қолдандық. Оны қиып алып, осындай пішін келтірдік. Жалпы байқауларға жиі қатысып отырам. Мені бұл іске атам баулы да. Ол суретші. Ал Евелина Асланованың көрмеге «С Рождеством» атты композициясы қойылған. 10 жасар жеткіншек бұл жұмысты жасауға 2 ай уақытын жұмсаған. Маған бұл композицияны жасауға мұғалімім, әжем мен досым көмектесті. Қолөнер бұйымын әзірлеуде қорап, гуаш, фельд, матамен жіпті қолдандым. Дәстүрге айналған көрмеде 5 пен 17 жас аралығындағы жас өспірімдердің 130-ға тарта жұмысы жайғасқан. Шарада өңір жеткіншектерімен бірге Қарағанды, Рудный, Павлодар және Ресейдің Ишим, Тобольск қалаларынан келген балалар бақтарын сынады. Всего на конкурс было прислано 307 работ. Байқауда жас жеткіншектердің 307 еңбегі ұсынылды. Барлығы үздік деген 130 жұмыс іріктеліп алынды. Сайы жеңімпаздарына марапаттау қағаздар мен тәтті сыйлықтар табысталды. Бұл көрме облыстық бейнелеу өнері музейінде бір ай бойы жалғаспақ. Мөлдір Мақшева, Әділ Нұржанов, муниципалдық телеарна.